қазір мен сүт ұйтайын деп жатырмын. Сіздерге қазір қалай сүт ұйту керек екендігін үш әдісімен көрсететін боламын. Мынау менің кешегі түндегі ұйытқан айраным. Қараңыздар, қаймағы бетінде күшті болып тұр. Осы айраннан 2 ас қасық салатын боламыз. Осы айранның үстінен жарты ас қасық құмшекер қосамыз. Осындай любой қаймақты ала бересіздер. Осыдан бір ас қасық салатын боламыз. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Енді біздің ұйытқымыз дайын. Осы ұйытқымен ұйытатын болсаңыздар, айрандарыңыз енді прям вау болып шығады ғой. Қою болып, тәтті болып шығады. Қаймақтай болып шығады. Осы 2 ас қасық қосып араластырамыз. Бізде күнделікті үйде сиыр сауылғандықтан бізде сүт, айран дегендер үзілмейді үйден. Араластырып бетін жауып қоямыз және де жылы етіп орап қоятын боламыз. Жылы етіп орап қойдым. Енді 4-5 сағатқа қалдырамыз. Сол кезде айрандарыңыз керемет болып үйітін болады. Осылай мен сияқты баламен істейтін ата-аналар бар ма екен? Қанат, привет! Таңертең ұйытқан айранымды көрсетейін сіздерге. Ұйыпты. Мына қараңыздар, қою болып, әдемі болып ұйыған. Екінші айранымызды әдемі болып ұйып тұр. Мына бала әлі жағаласып жүр.